Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабардың басты тақырыбы 2021 жылғы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы ұлттық баяндама жайында болмақ. Хабарға Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті превенция басқармасының басшысы Біржан Марданұлы Хайруллин қатысып отыр. Тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58-69 телефондар WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз жіберулеріңізге болады. Студиямызға қош келдіңіз, Біржан Марданұлы. Енді сыбайлас жемқорлыққа қарсы осы іс-қимыл туралы ұлттық баяндаманың негізгі көздеген мақсаты, міндеті, жалпы баяндама туралы толыққанды айта отырсаңыз дейміз. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. 2015 жылы 100 қадам ұлт жоспары аясында президенттің тапсырмасымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы жаңа заң қабылданды. Ол 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енді. Осы аталған заңдағы жаңа енгізілген сол кездегі термин бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі ұлттық баяндама болып табылады. Өйткені көптеген жұмыстар, алдын алу жұмыстары, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар мынау үкіметтік емес ұйымдардың, халықаралық ұйымдардың біздің елімізге деген ұсыныстары, пікірлер айтылады. Осылардың барлығы елімізде қалай орындалып жатыр, соның толық егжей-тегжейлі осы баяндамаларда көрсетіліп келеді. Енді осы 2021 жылдың қорытындысы бойынша баяндама өткен жылы дайындалды. Оның жаңа бірнеше сарапшылардың пікірлері, соның ішінде мынау халықаралық Греко ұйымының біздің елімізге берген ұсынбалардың орындалуы және мынау Біріккен Ұлттар ұйымының аясындағы іс-шаралар жоспарының біздің елімізде қалай орындалып жатыр және сонымен қатар Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда халықаралық ұйымдармен қандай ынтымақтастықтар жүзеге асып жатыр осы жөнінде және мынау еліміздегі сыбайлас жемқорлық статистикалары және алдын алу жұмыстары қай бағыттарда жүргізілді, оның қорытындысы қандай, сол бағыттарда осы ұлттық баяндамада кеңінен қамтылған. Жалпы бұл ұлттық баяндаманы мемлекет қызметшілер, сонымен қатар оқу орындарында оқитын студенттер, магистранттар, докторанттар өздерінің жұмыстарында қолданады. Одан бөлек кез келген адам, жаңа біздің агенттіктің сайты бар, antikor.gov.kz деп аталатын, сол жердегі жаңа мемлекеттік тілдегі және ресми тілдегі нұсқалармен таныса алады. Өйткені бұл біз осы арқылы еліміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаты қалай жүзеге асып жатыр, осыны қалың көпшілікке жеткізіп отырмыз. Жақсы, енді осы мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын мемлекет дегенін енді біраз уақыт болды ғой. Жалпы осы тұжырымдаманың қазір уақытта жүзеге асыру жұмыстары қалай жүріп жатыр, осы бағытта да кеңірек айта тұрсақ дейміз. Әрине, мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда бұл бірінші кезекте мемлекеттік органдардың ашықтылығын және онда қызмет жасайтын қызметкерлердің парасаттылығын қалыптастыру мәселесіне бірінші кезекте қойып отыр. Өйткені біз ауруды емдегенше оның алдын алу өте тиімді болып табылады. Осы орайда мемлекет басшысының тапсырмасымен елімізде көптеген шаралар қалыптастыруда. Соның ішінде мынау халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында мысалы өткен жылы осы мынау баяндамада толығымен көрсетілген е-өтініш деп аталатын арнайы портал өзін іске қосылды. Бұл портал негізінен мынау әкімшілік рәсімдік процестік кодекстегі көрсетілген нормаларды, талаптарды орындауға негізделген. Яғни адамдар осы электронды портал арқылы өздерінің пікірлерін, өтініштерін, арыздарын жолдай алады. Мысалға, жалпы осы порталға қазіргі таңда е-өтінішке жаңа ұлттық баяндамада көрсетілгендей 186 мың адам тіркелген. Жалпы сол өткен жылы 667 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Енді оның ішінде өтініші бар, оның ішінде пікірлері бар. Себебі кейбір адамдар мысалы осы өтініштен бөлек өзінің осы мемлекеттік қызметті жаңғырту, жалпы анау құрылыс саласы болсын, мәдениет саласы болсын, денсаулық саласы болсын, қай салада болмасын оның жұмысын жетілдіру мақсатында өзінің пікірлерін де айтуда. Мысалға біздерде соңғы уақыттарда анау бюджетке азаматтардың қатысу жобасы жүзеге асырылуда жергілікті атқарушы органдарда. Себебі бұл жерде біздерде мысалға негізінен бюджетті бөлу бұл депутаттардың еншісінде, иә, мысалы мәслихатқа келіп түседі, ол жаңағы тұрақты комиссияларында қаралады және бұл қоғамдық кеңестерде қаралады, содан кейін осы жаңағы депутаттардың қарауына шығарып олар бекітеді. Ең шұғыл әрі қажетті деген салаға жаңа бөлінеді ғой. Иә, алайда бірақ та осы жерде көбіне көп мысалға енді ол
депутаттардын саны түгөл адамдарды камтымайды го. Сондуктан кадырдан да мисалга анау бюджетке азаматтардын катышуу деген жобалар жүзөгө асырылды. Сол жерде мисалы азаматтар өздөрү дауыс берет. Мисалга айтайык, бизге маңыздысы жана спорт кишенин салуу ма, алде ден соолук сактоо үйүн салуу ма, алде кай көшөнү жөндөө деген сыяктуу. Мисалга биздерде калктын дұрыс пікірлері айтылып жүр. Жыл сайын бір көшелер жөнделе беретін жағдайлар бар. Қалған көшелер қалып қояды. Енді осы орайда жаңа халықтың жаңағы үніне құлақ асатын тұжырымдамада осылардың нақты жүзеге асырылуы көрсетіліп отыр. Және біз бұл жерде айта кетуіміз керек. Бұл айтылған мәселелердің барлығы ол жай ғана көрсеткіш емес. Бұл бірінші кезекте халықтың әл-ауқатын көтеруге бағытталған. Әл-ауқатын, тұрмыстық жағдайын жақсарту. Және мынау халықаралық деңгейдегі бағалау ұйымдарының, соның ішінде мынау Transparency International деген халықаралық ұйым бар, соның бағалауы. Мысалға, қазіргі таңда оны біздер 2026 жылға дейін 45 балға, ұпайға дейін көтеру мәселесі. Яғни бұл жерде тек қана ол жемқорлықпен күрестен тұрмайды. Ол жерде жаңағы мемлекет орнының ашықтылығы, мынау несиелерге немесе мемлекеттен көрсетілетін қолдауларға тұрғындардың, халықтың қолжетімділігі және мынау көрсетілетін қызметтердің электронды түрде алынуы, осының барлығы есептеледі. Сондықтан біз бұл жерде жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл деген уақытта осының барлығын ескеруіміз керек. Яғни осы аталған жұмыстың барлығы, жаңа айтқан қолжетімділік, жаңағы несиелердің алу жеңілдігі және мынау электронды түрде қызметтердің алуы барлығы осы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының сапалы және тиімді іске асырылуының бір көрінісі деп айта аламыз. Халық үніне құлақ асатын мемлекет деп енді жалпы жұртшылық қазіргі уақытта біздің үнімізге құлақ асу керек деп кез келген уақытта кез келген жерде үн тастап жатыр. Үндерін білдіріп жатыр. Үн деген яғни пікір ғой, енді қоғамдық пікір деген сияқты. Қазіргі уақытта енді азаматтардың кез келген жерде, кез келген уақытта өздерінің бір топтасып, өздерінің пікірлерін айтуына толық мүмкіндіктері бар ғой. Енді бұл жерде айта кетуіміз керек, жалпы осы механизмнің ішіндегі ең бір тиімді құрал ретінде бұл қоғамдық кеңестер құрылды. Жергілікті жерлерде. Иә, жергілікті жерде. Бірақ бұл жерде айта кетуіміз керек, жоқ, бұл жерде қоғамдық кеңестер орталық аппараттардың мемлекеттік органдарында, құрылымдарында бар. Жандарында. Мысалы біздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өзінің жанында да осы қоғамдық кеңес бар. Бірақ бұл жерде бір айта кететін мәселе, мынау осы ұлттық баяндамада көрсетілген сын пікір ретінде өкінішке орай көптеген жергілікті атқарушы органдардың жанындағы осы ұйымдардың 3/2 негізінен азаматтық институттардан болу керек. Бірақ оны көп жағдайларда үкіметтік емес болу керек. Иә, өкінішке орай көп жағдайларда бұл бұрынғы әкімдер, бұрынғы депутаттар, бұрынғы мемлекет қызметшілерді қосып қою арқылы өкінішке орай мемлекеттік жергілікті атқарушы орган өзін жүргізіп отыр. Осы жерде мысалға алып қарайтын болсақ, статистика бойынша жалпы осы ұлттық баяндамада көрсетілгендей 251 қоғамдық кеңес жұмыс жасайды жалпы республика бойынша. Ол жаңағы 3801 адам республикада. Жалпы оның республикалық деңгейдегі 35, жергілікті деңгейде 216. Енді оның ішінде жаңағы аудандарымыз бар. Енді осы тиімді ма деген сауалнама жүргізілген. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Батыс Қазақстан облысы тиімділіктің ішінде кіріп отыр. Жоғары деңгейлердің ішінде, өйткені 50%-дан асқан қатысқан респонденттер жұмысын тиімді деп отыр. Осындай қоғамдық кеңестің құрамы жаңартылды ғой енді. Иә, иә. Күні кеше ол белсенділері күні кеше жаңартылды. Ал біз қазіргі ұлттық баяндама былтырғы жылдың қорытындысы айтылып отыр ғой. Мысалы бізде де осы жерде жергілікті атқарушы орган жаңағы белсенді азаматтың осы қоғамдық кеңестің құрамына кіруіне қорқып қоймамыз керек. Тесінше елге, халыққа пайдасы. Себебі осы ашық айталатын, нақты халықтың неге мұқтаж екенін көрсететін және сол бөлініп жатқан қаражаттың ертең қай жерге барып бөлінетінін қарау. Себебі бізде кей жағдайларда болады, жаңағы енді бұқаралық ақпарат құралынан шыққан кезде оқысам, жаңағы 001 бағдарлама бойынша 230 миллион теңге ақша бөлінді дейді. Оның атауы қандай, ол 001 деген нені білдіреді? Мысалға жаңағы табиғат пайдалану ресурстары басқармасы деп қояды, ал оның ішінде көптеген салалар бар ғой, нақты түсінбей қалып жатады. Иә, осы уақытта осыны жаңағы
түсініп алатын, осыны талқылайтын дауыс беру кезінде осы қоғамдық кеңестердің рөлі. Енді осы рөлде президент қазіргі таңда қоғамдық бақылау жөніндегі жаңағы заң жобасын әзірлеу жөнінде тапсырма берді. Ол қазіргі таңда қарастырылуда. Жобасы барлығы дайындалды. Біз осы жаңа айтқан нақты азаматтық сектордың ашықтылығын және оның белсенділігін одан әрі арттыруына септігін тигізеді деп сенеміз және осы ұлттық баяндамада көрсетілген. Жақсы, рахмет. Енді ұлттық баяндамада Қазақстан Республикасы президентінің сізбен әңгімелеп отырған осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның жұмыстары туралы да жан-жақты айтылған ғой. Енді біздің өңіріміздегі осы комиссиялардың жұмысы туралы да тарқатып айтсаңыз. Енді бірінші кезек жұмысы қалай құрылды? Мүшелері кімдер? Бірінші кезек жаңашылдық бар ма, жаңа өзгеріс бар ма деген секілді. Енді бірінші кезекте осы ұлттық баяндамада көрсетілген президент жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы жөніндегі комиссияның отырысын айта кетсек, жалпы өткен жылы 6 отырыс өткізілген республикалық деңгейде, онда 10 сұрақ қарастырылған. Мысалға осы мына жұмыспен қамту мәселесін қарастырған кезде, бірінші кезекте осы хаттамалық тапсырмаға сәйкес барлық аумақтық департаменттер, яғни сыбайлас жемқорлыққа қызметтер жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып сырттық талдау жүргізді. Қаншалықты біздің жаңағы жұмыспен қамту мәселелері жүзеге асырылып жатыр? Және ол жерде қандай олқылықтар бар? Соның ішінен шетелден келетін жұмысшыларға берілетін квота мәселелері. Және мынау айта кететін жағдай, мысалға осы комиссияның отырысында қаралған сұрақтың бірі, бұл қарамағындағы қызметкер сыбайлас жемқорлық қылмыс жасап, ол дәлелденетін болса, соттың шешімі шығатын болса, не болмаса ақталмайтын негізде қысқаратын болса, онда басшының жауапкершілігі. Мысалға өткен жылы бірінші басшы жұмыстан кетеді деген секілді. Иә, мысалға бұл жерде заңда қалай көрсетілген, егер саяси қызметкер болса, отставкаға кету керек. Мысалға біздің облысымызда денсаулық сақтау басқармасының басшысына қатысты соттың айыптау үкімі заңды күшіне енгеннен кейін облыс әкімінің орынбасары отставкаға кетті. Яғни бұл институт біздің облыста жүзеге асып жатыр. Келесі мәселе мысалға мемлекеттік кірістер басқармасының Орал қаласы бойынша басқармасының басшысына қатысты соттың айыптау үкімі күшіне енгеннен кейін мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы қызметінен кетті. Одан бөлек жалпы өзінің саласында осындай жағдайлар орын алып жатса, әкімшілік мемлекет қызметшілерінің басшылары тәртіп жағдайда жазаланады. Мысалға ең қазіргі таңда осы өзектеліп отырған мәселе бұл осы нұрлы жол бағдарламасының аясындағы мәселе. Өткен жылы осы комиссия отырысында қаралды. Бұл мәселе ағымдағы жылы президенттің өзі біздің облысқа сынын айтты. Тиісті әкімшілік шаралар қазіргі таңда қолданылды. Яғни бұл жерде айта кетуіміз керек, осы комиссияға жеткенге дейін жалпы әрбір мемлекеттік мекеме, жергілікті атқарушы орган өзінің жұмыстарын тиісті деңгейде атқару керек. Мысалға біз осы комиссия жұмысына шақырған кезде сын пікірлер шығарамыз. Талдау жүргіздік, мониторингтің қорытындысы бойынша біз өзіміздің ақпаратымызды енгізген кезде кей жағдайда мемлекеттік қызметшілер бізді жаңағы жамандау бағытында жасап жатсыз деген теріс пікір айтады. Жоқ, біз бұл жерде дайындалатын ақпарат біздің елімізде жүзеге асырып жатқан бағдарламалардың қандай кемшін тұстары бар және қандай жаңағы олқылықтары бар, осыны айту және оны жалпыға жария етіп қарау. Мүмкін шынымен ол басшысы оған әлі келмейтін шығар. Ол жаңағы бағдарламаның кейбір бағыттары дұрыс емес шығар. Мүмкін бағдарламаның бағыты дұрыс емес шығар. Мүмкін жаңа айтқан оны жүзеге асыру кезіндегі ережелер мен қағидалар сәйкес келмейтін шығар. Мысалға біз оны мынау ауыл шаруашылығы саласын сыртқы талдау жүргізген кезде көрдік. Көптеген жаңағы талаптары қазіргі таңдағы біздің қолданыстағы нормаларға қайшылықтары бар. Не болмаса мынау кәсіпкерге қолжетімсіздігі бар. Жалпы енді бұл жерде айта кету керек, жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл деп жаңа немесе комиссияның отырысы деген кезде біз қазіргі таңда әрбір мемлекеттік органға айтып жатырмыз. Сіздердің жұмыстарыңызды өздеріңіз бағалаған кезде олар еш уақытта жамандамайды. Немесе сын пікірді айтпайды, қорқады. Сондықтан біз қазіргі таңда мына облыстық қоғамдық кеңеспен бірлесе жұмыс жасап жатырмыз. Солардың алаңында біздер осы әрбір мемлекеттік органның сыбайлас жемқорлыққа қарсы қандай іс-шаралар қабылдап жатыр, соны алаңға шығарып талқылайтын боламыз. Қазіргі таңда біз осы қоғамдық кеңеспен бірінші отырысымызды өткіздік. Бұл ұйымдастыру бағытында болды. Бірнеше жаңа салаларды, соның ішінде білім, денсаулық,
жұмыспен қамту сияқты мәселелерді қарап отырмыз. Енді оған дейін қоғамдық кеңес мүшелері өздері көздерімен барып көрмекші. Сондықтан біз осы саланың жаңағы жауапты қызметкерлерін және квазимемлекеттік сектордың жауапты қызметкерлеріне бірлесе жұмыс жасауға. Өйткені қазақ айтады ғой, ауруын жасырған өледі деп. Бізде көпшілігі басшылардан қорқып мәселені айтпай қалады. А соңында өкінішке орай қайғылы жағдайларға немесе жаңа айтқан халықтың үлкен наразылығын туғызатын жағдай болады. Жоқ, біз жаңағы қоғамдық кеңес мүшелері барып қарап жатыр ма? Бірге қараңыздар, бірге ұсыныс айтыңыздар. Қаншалықты бізге қаржыландыру жетпей жатыр? Немесе жаңа қаржыландыруды жоспарлау кезінде қандай қателіктер бар? Осының барлығын ашық айтуымыз керек. Және жоғары отырған органға жеткізіп, оны бірінші шешуіміз керек. Осы уақытта жаңа айтқан комиссиялардың жұмысының тиімділігі арта түседі. Жақсы, енді сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне жүргізілген сыртқы талдаулар туралы да айтсаңыз, қай салаларда көбіне сыртқы талдаулар жүргізіледі? Жалпы сыртқы талдау деген не жалпы өзі? Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл туралы заңының сәйкес сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне талдау жүргізу қарастырылған. Оның екі түрі бар. Ішкі талдау, сыртқы талдау. Ішкі талдауды мемлекеттік мекеме немесе квазимемлекеттік сектор өзі жүргізеді. Ал сыртқы талдау деген бұл өкілетті органмен, яғни сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен бірлесе отырып жүргізіледі. Ұлттық баяндамада көрсетілгендей, 2021 жылы жалпы республика бойынша 145 сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізілген. Оның қорытындысы бойынша 2628 ұсыныс берілген мемлекеттік органдарға, квазимемлекеттік секторға. Енді жалпы мына қазіргі таңда біздер кешенді талдауды тәжірибесін енгіздік, яғни бұл орталық аппаратпен бірлесе отырып аумақтық департаменттер барлық жерде бірдей тақырыпта сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне талдау жүргізеді. Мысалға, осындай өткен жылы 7 талдау жүргізілді республика бойынша. Ол денсаулық сақтау саласы, соның ішіндегі санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің қызметі және аумақтық органдардың қызметі бойынша. Және анау денсаулық сақтау саласындағы медициналық қамту және фармацевтикалық бақылау комитетінің жұмыстарына. Және анау табиғи монополияларды реттеу мәселелері бойынша. Және мынау автомобиль жолдары және ауыл шаруашылығы саласындағы талдау нәтижесі нені көрсетті жалпы? Мысалға, бұл талдау нәтижесі ең өкініштісі бұл салаларда жемқорлық тәуекелдерінің өте жоғары екендігін. Мен мысалға айтайын, біздің облыста жүргізілген табиғи монополияларды реттеу департаментінің қызметінде жүргізген талдау қорытындысы бойынша мынандай олқылықтар бар. Біздер мысалға тарифті көтеру үшін монополистер осы департаментке өзінің ұсыныстарын береді. Біз тарифті көтереміз. Көтеру себебі ол жаңа өздерінің жаңағы техникаларын болсын, басқа да инфрақұрылымдарын жаңартамыз деп жаңа өзінің байтқан кезде бағдарламасын алып келеді. Енді осы бағдарламаның орындалуын қарап отыру керек. Жаңағы жалпы олардың ережесіне сәйкес ай сайын олар ақпарат ұсыну керек екен департаментке. Алайда біз осы талдау кезінде көрдік, ол ақпаратты қалай ұсынады және оған кім жауапты екендігі нақты бекітілмеген. Мысалға, біз көрдік, Орал батыс арнасы бойынша осындай тариф көтерілген жаңағы инвестициялық жобасы бар, алайда оның орындалуы туралы бақылау жүргізілмеген. Осы талдау қорытындысы бойынша ұсыныс берілді, нәтижесінде өтемдік жаңағы тариф енгізіліп, тиісті жаңағы тұрғындардың жаңағы азайтылды. Айтқан кезде жаңа артық төленіп кеткендері өтемдік тариф арқылы реттелді. Одан бөлек, мысалға, біздер мынау автомобиль жолдар комитетінің қызметінде талдау жүргізілдік. Енді мысалға, кез келген автокөлігі бар адам жыл сайын техникалық бақылауды өткізеді. Осы жерде көргеніміз, мысалға, өте көп техникалық байқаулардың жалғандығы. Мысалға, мынау Нұр-Сұлтан қаласында осындай үлкен факт анықталды. Өте көп жаңағы автомобильдер жалған өткізген, бұл дегеніміз адамның өміріне тікелей қауіп деген сөз. Яғни біз сыбайлас жемқорлық тәуекелімен қатар, өйткені ол техникалық сәйкес келмейтін автокөлік болса, жолда кетіп батып, жол көлік оқиғасын жасау мүмкін, салдарынан адам өлімін алып келуі мүмкін. Және бұл жерде айта кетуіміз керек, осы техникалық бақылау бұл жекеге берілді ғой, бәсекелестік ортаға. Осының жұмысын олар қадағалап, үйлестіру жұмыстар жүргізу керек. Керісінше олар өкінішке орай солардың ішінен қамқоршылық жасаған. Мысалы, бұндай жағдай Шығыс Қазақстан облысында бар. Сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде. Сондықтан біз бұл жерде айта кететін... Біздің өңірімізде бұндай мәселелер жоқ па? Бізде бар. Біз бұл бойынша Қылмыстық кодексінің 385-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары тіркеліп,
полиция департаментіне жіберілді. Бұл жерде де біздің анықтағанымыздай жаңағы Photoshop бағдарламасын пайдалана отырып жаңағы техникалық байқаудан өткізетін мекеме, жеке мекеме Photoshop-пен пайдаланып өтірік салып отырған. Осы бірнеше факт анықтап біз полиция департаментіне жолдадық. Және мынау жалпы 2021 үлкен кешенді талдау ол президенттің тапсырмасымен жүргізілді ауыл шаруашылық саласында. Мысалға, осы ауыл шаруашылық саласындағы шаруаларға, кәсіпкерлерге көрсетілетін қолдау былай қарасақ цифрландырылған. Жаңа қолдау кезет, прием кезет деп аталатын ақпараттық жүйелер енгізілген. Алайда осы ақпараттық жүйелердің жұмысының шикілігі және осы қағидалардың жетілмегендігі өкінішке орай жаңағы жозықсыз немесе мынау өкінішке орай тек пайданы ойлаған шаруалардың жаңағы бюджет қаражатын жымқыру орнына алып келді. Ал бұл өз кезегінде жаңағы жауапты мемлекет қызметкерлердің өзінің қызметіне салғырт қарау салдарынан туындап отыр. Мысалға алатын болсақ, мынау суландыру жүйесі бойынша мемлекеттен қолдау көрсетілген. Бұл жерде мысалға мемлекет шаруаның жұмсаған шығынының 80% кейін қарай қайтарып беріп отыр субсидия ретінде. Енді қазіргі таңда бұл тиісті ұсыныстардан 50% дейін азайтылды. Алайда осы жерде анықталғандай республика бойынша, оның ішінде біздің облысымызда бар кейбір шаруалар нақты оны сатып алмаған, су қондырғысын алмаған, насостарын алмаған, немесе жаңа күн панельдерін тек қана жеке мақсатына, яғни электр чайниктерін қайнатуға қолданған, ал шындығында жаңағы мал шаруашылығын дамыту үшін, яғни сол анау суландыру жүйесі, яғни жердегі құдықтан суды алу арналған шаруаның тиімділігі үшін. Ал нәтижесінде бұл, нәтижесінде бұл жаңа айтқан бюджеттің қаражатын тиімсіз жұмсауын алып келді. Енді бұл жерде айта кетуіміз керек, бұны мысалға мынау Ақтөбе облысында осы жаңағы баяндамада көрсетілгендей ауыл шаруашылығының ғылыми орталығы бірлесе отырып өкінішке орай жымқырған. Мысалға алатын болсақ, олар 3 жыл бойы өзінің жаңағы мүдделес үлестес компанияларынан соның ішінде 400-ге астам шаруаға жалға қатысқан, солардың жаңағы электрон цифрлы қолданбасын алып алып мемлекеттен заңсыз субсидия алып отырған. Бұндай мысалға мәселелер қазіргі таңда Атырау, Жамбыл, Түркістан облыстарында да тіркеліп отыр. Сондықтан біз осы ұлттық баяндаманы дайындаған кезде жаңа айттым ғой, көпшілікке пайдаланылған біз осы шаруа қожалықтарын, бизнес өкілдерін мемлекеттен бөлінетін қолдауды адал жүзеге асыруға шақырамыз. Егер де мемлекеттік қызметші тарапынан немесе лауазым тұлға тарапынан заңсыз әрекеттер байқалса, онда қорықпай біздің 1424 колл орталығына немесе біздің департаментке жолығуына шақырамыз. Мысалы біздің департаменттің Орал қаласындағы мекенжайы Орал қаласы Құрманғазы көшесі 89/1 мекенжайында орналасқан. Жақсы, енді бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде жалпы осы әлеуметтік желілерде осы мемлекеттік қызметшілердің және оларға теңестірілген адамдардың кәсіпкерлік қызметпен заңсыз айналысу фактілері туралы да ақпараттарды көріп жатамыз. Осыған тоқталып отырсаңыздар, қалай олар заңсыз айналыса алады? Айта кететін жағдай, Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңына сәйкес мемлекеттік қызметшілерге теңестірілген тұлғаларға кәсіпкерлік пайдалану заңы тыйым салынады. Алайда осыған қарамастан әсіресе мынау облыс орталығынан шалғай орналасқан лауазымды тұлғалар мені ешкім білмейді, мені ешкім айта алмайды деп жаңағыдай кәсіпкерлік пайдаланып отырған. Оның ішінде бір мемлекеттік қызметші бар, округ әкімі. Енді бұл жерде айта кетуіміз керек, бұл жерде жаңа азаматтардың белсенділігі арқасында біз осындай фактілер анықтадық. Ондай облыс бойынша 5 факт анықталды. Оның біреуі жаңа мемлекеттік қызметші, қалған 4-і мектеп директорлары. Оларға тиісті әкімшілік хаттама толтырылды. Сот органдарында бұл жерде облыс әкімінің орынбасарлары бұл кездескен жоқ па? Жалпы осындай ақпараттар болды ғой. Ол 2021 жылы ол жағдай. Мына мен қазір айтып отқан жағдайым 2022 жылы. 2021 жылда ондай жағдай болды. Жаңа ол жерде мемлекеттік қызметші мен жаңағы ұмытып кеттім деген сылтауды айтты. Біз осы үшін әрбір мемлекеттік органға айтамыз, сіздер тұрақты түрде мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізіп отса және тұрақты түрде сыбайлас жемқорлық тәуекел ішкі жүргізсе осыны бәрін анықтауға болады. Өйткені мысалға кез келген адам мынау мемлекеттік кірістер комитетінің сайтына кіріп өзінің жеке сәйкестену нөмірін енгізу арқылы
атында кәсіпкерлік бар ма жоқ па анықталады. Анықталады, иә. Ал бұл орайда жаңағы кадр қызметтерде осыны қарап отыру керек. Мысалы жаңа айтқан Шалғай орналасқан мектептің директоры ойлаған бізді кім біледі дейсің ауылда деген сияқты. Ал сол ауылдың тұрғындары оның барлығы біледі ғой. Бізге мысалға шағымдарын айтты. Қалай ол мектепте директор отырып, қалай ол кәсіпкерлікпен айналысады деген. Сондықтан біз барлық мемлекеттік қызметшілерді және теңестірілген тұлғаларды Қазақстан Республикасының заңдарын сақтауға шақырамыз. Енді хабарымыздың соңында мынау өңірімізде тіркелген сыбайлас жемқорлық қылмыстарының статистикасына қысқаша тоқталып өтсеңіз, қай салада негізі жалпы сыбайлас жемқорлық белең алып тұр өңірде? Енді айта кететін жағдай, жалпы ұлттық баяндамадағы статистикаға келетін болсақ, ол жерде жыл сайынғы тіркеліп жатқан сыбайлас жемқорлық қылмысының азаю деңгейін байқауға болады. Бұл бірінші кезекте ана президенттің тапсырмасына сәйкес жүргізілген тиімді бағдарламалардың нәтижесі. Екіншіден мынау азаматтардың белсенділігі. Алайда бірақ түгелімен жойылған жоқ, өкінішке орай тіркелу фактілері бар. Мысалы биылғы жылдың өзінде 4 айдың ішінде Батыс Қазақстан облысында 38 осындай қылмыстық іс тіркеліп отыр. Және өткен жылмен қоса есептеген уақытта, енді біз өткен жыл тіркелген қылмыстарды алған уақытта, қазіргі таңда біздер 13 қылмыстық істі 2022 жылы сот органдарына жібердік. Қазіргі таңда сотта қарастыруда. Жалпы оның ішінде айта кететін жағдай, енді жиі кездесетін сала бұл құқық қорғау органдары, соның ішінде мынау ішкі істер органдары. Қазіргі таңда соттың шешімімен мынау Ақжайық аудандық полиция қызметкері 7-5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Сондықтан не болмаса, мысалға мынау пара беруге итермелуде, пара беруде қылмыс екенін назарларыңа салғымыз келеді. Мысалға 2021 жылдың қорытындысы бойынша 26 адам пара бергені беруге итермелеу немесе делдалы болған үшін соттың шешімдерімен кінәлі болып танылды. Сондықтан бұл жерде де біз айта кетуіміз керек, жаңағы пара бермеңіздер. Пара сұраса жаңа жалпы қоғамда осы мәселеге айрықша басымдық беру керек қой. Шынтуайтына келгенде пара беруші де пара алушымен бірдей жауапқа тартылуы қажет деп ойлаймын. Иә, бұл егерде біз мына ұлттық баяндама көрсетілген статистикалық мәліметтерге келетін болсақ, ең көп таралған мысалы қылмыстың түрлеріне келетін болсақ, иә, мысалы 2021 жылы бұл пара беру дерегі республикада 568 адам сотталды. Біздің өңірде қалай ахуал жалпы? Айттым жаңағы мысалы былтыр 39 адамға қатысын сот шешімі шықса, соның 26-сы пара беру дерегі. Яғни бұл жерде жауапкершілік бар. Иә, осы жерде жаңа айтқан әрбір азамат түсіну керек пара беруде қылмыс екендігін. Мысалы жаңағы республикада 449 адам пара алған үшін, былай қарасаңыз, пара бергендер көп орын алып отыр. Біздің жаңағы қазіргі таңдағы мақсатымыз превенция деген сөзінің өзі осы алдын алуға. Біз кеше Орал қаласы мектептің директорлар және ата-аналар комитетімен де осы мәселе жөнінде айттық. Қазіргі таңда мектеп бітіру кештері ұйымдастырылып жатыр. Сол жерде өкінішке орай жаңағы қаражат жинау, жаңағы мұғалімге сыйлық, директорға сыйлық деген мәселелер орын алуда. Біз жақында осы мынау бір жеке мектеп Орал қаласында орналасқан әрбір бітіруші оқушыдан 170 мың теңгеден ақша жинап жатыр екен. Бұл қазіргі таңда тиісті департаментке жолданды. Енді бұл жерде өкінішке орай мысалға білім басқармасы олар қарай алмайды, өйткені жеке мектеп. Сондықтан біз кеше түсіндіру жұмыстары кезінде айттық. Бүгін білім басқармасымен бірлесе отырып облыстағы барлық 381 мектептің директорлерімен кездесу ұйымдастырдық онлайн форматта. Осы мәселені тағы жеткізді. Жаңа айтқан кәсіпкерлікпен айналыспау мәселесі және осы заңсыз ақша жинауға жол бермеу мәселелер жөнінде. Жақсы, рахмет. Енді Біржан Марданұлы, өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі ғой, сондықтан бүгінгі осы ұлттық баяндамаға қатысты сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы ұлттық бағдарламаның қоғамдағы орны айрықша. Бұл енді сыбайлас жемқорлықтың белең алуына түбірінен балта шабу үшін жасалып отырған нақты қадам ғой. Сондықтан біздің осы жұмыстарымыз қарқынды болсын, нәтижелі болсын деген тілекпен бүгінгі сұхбатымызды осы жерден аяқтасақ дейміз. Сізге рахмет. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.